200 теңгеге 200 теңгеден өлген албасты 800 теңге деп көрсетті ғой мен мінгенде. Әпше мен емес қой, Яндекстің программасы автоматически қосып жатыр. 10 минут пробкада тұр. Қандай 10 минут? Қызықсыз ба әпше, неғып лақтырып жатсың маған? 200-сіздің арты ақшаңыз керек емес пе? 800 теңге деп көрсетті ғой, мен енді 200 теңге сап тұрсын тағы. Яндекстің программасы әпше сізге қосып жатқан, мен емес әпше. Ой, қош осы алаяқсыңдар ғой, келіп аласыңдар да басқа нәрсе айтасыңдар. Сол 200 теңге үшін жүріп әпше біз. Садақа саған сол 200 теңге. Әпше біз сол 200 теңге үшін жүріп жұмыс істеп таксовать етіп. Ебай қаланың ана басынан, мына басынан киіп, естіген сөзін садақа қойып, бетіме 200 теңге лақтырып кеткенше, біз таксисттер де адамбыз ғой. Мен соны әдейі қостым ба, или басқа қылдым ба? Яндекс программасы автоматически қосып беріп жатқан нәрсесі ғой. Платный ожиданиясы бар. Ана жерде қаланың ішінде пробка, сондағысы 200 теңге қосылды да, мен как будто өзім істегендей ше. Бетіме тиын лақтырып кеткенше, ана еще маған айтады 200 теңге үшін жылайсың деп қой. Реально жылаймыз, 100 теңге, 200 теңге үшін бала-шағамыздың нәпақасын тауып жүріп қой. Біз таксисттер де адамбыз ғой. Түсінсеңдерші сен, таксисттер білем осындай жағдай болып тұрады, неше түрлі адам бар қазір. Комментария жазыңдар, сырласақ не болып жатыр, бәрін айтыңдаршы қазір. Адамдар түрі көп қой, қазір түсінбейсің ше. В общем, мен сіздерге бір Дерзкий таксопарк айтамын. Арбадегі таксопарк, ана Сабина реклама етіп жүр ғой, көріп жүрсіздер ма? Сол таксопарк қой, мен сода жасаймын. Ішінде комиссия 1,5%, реально 1,5%. Қазір ол жерде бәйге болып жатыр. Бәйгеде 1 миллион теңгеге ақшалай жүлде ойнатып жатыр. Еще 20 купон жинаған каждый таксистке 20 литр бензин. Ол жерде сен ұтысқа ие боласың ба, ие болмайсың ба, 20 литр бензин гарантия. Сен ақшаң шешіп алу проблема жоқ, 100 теңге, 200 теңге қызық емес, любой время шешіп аласың. 24-те жетіп, техподдержка жасайды. Так что, жігіттер, таксистер, Арба таксопаркының таксисті болып, жүлделі болыңыздар. Таксопаркқа тіркелсеңіздерші.